Амансыздар ма, эфирде Әлем тынысы, студияда Алия Текенова. Алда көретіндіріңіз. Вот это наш дар от имени народа Казахстана. Тоқаев Қарабаққа не үшін барды? Арменияның ендігі әрекеті қандай болмақ? Николай, ты куда? Куда-куда? На работу, в Кремль. Өлгендер қайтып келмейді, бірақ дауыс бере алады. Қалай? Ресейдегі сайлау нәтижесі нені өзгертеді? Нағыз қызық, 6 жылдан кейін басталады дегендер нені меңзеп отыр? Қасиетті айдағы қасірет, Израиль мен Хамас қайтсе бітімге келеді. Осы және өзге де маңызды сауалдарға жауап беруге дайынбыз, бізбен бірге болыңыздар. Қазақ пен Әзербайжан арасында орнатылған байланыстың жаңа дәуірі басталды. Қарабаққа барған біздің президент бауырлас елге барынша көмектесуге уәде берді. Физулиде оқу орталығын ашты. 180 адамға арналған аурухана жобасымен таныстырды. Ең бастысы Әзербайжан арқылы көбірек мұнай мен уран және бидай тасымалдау туралы келісім жасалды. Осы сапардың негізгі нәтижелері туралы әріптесі Мирамгүл Салқынбаева толығырақ айтып беруге дайын. Сәлеметсіз бе, Мирамгүл? Сәлеметсіз бе, Әлия. Сөз кезегі өзіңізде. Осы аптада Қасым Жомарт Тоқаев пен Ильхам Алиевтің кездесуі түркі әлемі ғана емес, батыс елдерінің де назарын аударды. Обаста бауырлас мемлекеттер дәл осыны көздеген, сондықтан қос елдің президенті мақсаттарына жетті десе қателеспейміз. Қазақстан мен Әзербайжан президенттері кездесуінің қорытындысы бойынша ынтымақтастық жөнінде 14 маңызды құжатқа қол қойылды. Оның ішінде теңіз кемелерінің экипаж мүшелеріне білім беру саласында ғарышты зерттеу және пайдалану бағыты бойынша келісім жасалды. Кездесу барысында сондай-ақ Самұрық Қазына мен Әзербайжан инвестициялық холдинг арасындағы стратегиялық әріптестік бауырлас ел аумағы арқылы қазақстандық мұнай транзитінің көлемін кезең-кезеңмен ұлғайту туралы меморандум жасалды. Екі ел арасындағы тауар айналымы небәрі 4 жылдың ішінде 5 есе өсіпті. Бұл керемет көрсеткіш дәл осы кездесуде қос тарап мұнай тасымалдауға баса назар аударды. Айта кетейін, Әзербайжанда COP29 шарасы өтеді. Қасым Жомарт Тоқаев оны ұйымдастыруға көмектесеміз деді. Түбі бір түркілердің тығыз қарым-қатынас орнатуына ешкім кедергі емес. Себебі бауырлардың мақсаты мен мүддесі бір. Қос елдің алдағы 5 жылға арналған жоспары дайын. Оған сәйкес Транскаспий бағыты бойынша 2030 жылға қарай жүк тасымалы 3 есе артып 11,8 миллион тоннаға жетуі тиіс. Бұдан өзге Қазақстан мен Әзербайжан 300 миллион долларды құрайтын тағы бір инвестициялық қор ашуды көздеп отыр. Оның міндетіне бірлескен жобаларды қаржыландырып қана қоймай, сондай-ақ Орталық Азия, Болгария, Венгрия, Румыния және Түркия мемлекеттері экономикасының түрлі секторларындағы басым жобаларға несие беруді қамтамасыз етеді. Жалпы бұл Тоқаевтың президент болғалы Әзербайжанға жасаған 3-ші сапары шақыртуды өткен жылдың қарашасында алған. Еще один успех я хотел бы отметить, это... Бұл кездесу біз үшін өте маңызды. Әзербайжанның экономика жағынан болсын, саяси жағынан болсын, халықаралық аренадағы мәртебесі өсіп жатқаны байқалады. Және бұл бізді қатты қуантады. Сондықтан Қазақстан COP29 конференциясының Әзербайжанда өтуін мақұлдайды. Біз өз жағымыздан бар көмекті аямаймыз. Және осы шараға қатысуға тырысамын. Соңғы кездері байланысымыз жиіледі. Биылда осы қарқынмен жұмыс істейтін боламыз. Барлық жобалар бойынша жұмыстардың тиісті деңгейде жасалғанын қадағалаймын. Меморандумдардың ішінде Сокар мен Қазмұнайгаз арасындағы қазақстандық мұнай сатып алу саласында ынтымақтастықтың жасалғаны назарға ілікті. Дәл осы жерде Әзербайжан бізден алған қара алтынды іште пайдалана ма, жоқ әлде басқа елдерге экспорттай ма деген сұрақ туындайды. Еске салайын, қазақстандық мұнай баррелі 79 доллар, ал әзербайжандық мұнай бағасы 87 долларға жеткен. Олай болса, бауырлас елге біздің өнімді ішкі тұтынуға пайдаланып, Азери Лайт
мұнайын әлемдік нарыққа экспорттау қисынды болар еді деп санайм. Айталық Ақтау, Баку, Джейхан бағыты бойынша қазақстандық мұнайды жөнелту көлемін жылына 2,2 миллион тоннаға дейін ұлғайту үшін транзиттік инфрақұрылымын дайын. Мұнда екі елдің өнеркәсіптік алаңдарынан компоненттер мен дайын өнімдерді жеткізу жылдамдығы мен құны маңызды рөл атқарады. Өткен жылы Транскаспий халықаралық көлік бағыты арқылы тасымалдау 2,7 миллион тоннаға дейін ұлғайды. Ал 2024 жылдың қаңтарында ғана тасымалдау көлемі 374 мың тоннаға жеткен. Ильхам Әлиев осы тұрғыда жұмысты одан әрі нығайту керек деді. Бәлкім сол үшін Әлиев соңғы бір жарым жылдың ішінде елімізге 4 рет келіп кеткен. И в Казахстане, и в Азербайджане этой сфере уделяется очень большое. Қазақстан мен Әзербайжан Транскаспий көлік бағытына қомақты қаражат жұмсап жатыр. Сондықтан бұл саланы барынша дамыту екі елдің де басты мақсаты. Барлығын уақытылы жасауымыз керек. Әр ертеңгі күнді де ойлау қажет. Сол кезде ғана табысқа қол жеткізе аламыз. Біз болашақта трансшекаралық мүмкіндіктерімізді нығайтуды көздеп отырмыз. Сондай-ақ, ортақ транспорттық кешен құру жоспарлануда. Ал бұл саланы цифрландыру басты міндеттеріміздің бірі. Тоқаев алғашқы жоғарғы халықаралық кеңеске қатысты Қарабақ қаласына да барды. Физули қаласында Құрманғазы атындағы балалар шығармашылық орталығының ашылуын тамашалады. Бауырлас елдердің бір-бірін қолдап жатқандары қуантады. Әсіресе қазір Армения мен арпалыс болып жатқанда Әзербайжан үшін бұл ауадай қажет. Жалпы әлия бүгін айтарым көп. Мысалы, Түркияда муниципалдық сайлау өтейін деп жатыр. Қазір елде Ердоған билікте қанша уақыт отырады деген мәселе қызу талқылануда. Ал Өзбекстан Қазақстанда көп қабатты тұрғын үй салуға жер жетпей жатыр. Бауырлас мемлекеттердегі жаңалықтарды әдеттегідей сәлден кейін айтып берем. Жақсы, енді сәл шегініш жасасақ. Қазақ пен Әзербайжанды ортақтастыратын тағы бір қызық сәйкестік бар. Шығыс халықтарына ортақ Наурызды тойлауға келгенде ең көп думандатып демалатыны осы екі бауыр. Мәселен, біз екі күн бұрын көрісіп, мирамды бастап кетсек, әзербайжандар оны айдың 20-сынан бастап атап өтеді. Жетісіне 5 күн жұмыс істейтіндер осы жолы бір аптада демалады. Ал біз енді Наурыз мирамын жыл сайын 10 күн бойы 14-23 Наурыз аралығында тойлаймыз. 10 күндік Наурызнама деп аталады. Әр күннің өз аталуы бар. Мәселен, бүгін 16 Наурыз мәдениет және ұлттық салт-дәстүр күні, ертең шаңырақ күні, сосын ұлттық киім күні аталып өтеді. Наурызнама қайырымдылық пен мәдени шаралардан бастап, экологиялық акцияларға дейін қоғамның барлық саласын қамтуға бағытталған. Бүгін теріскейдегі көршіде сайлау өтіп жатыр. Ресейлікте екінші күн қатарынан дауыс беруде. Негізгі шара ертең өтеді. Сайлау әдеттегідей бір күн емес, үш тәулікке созылады. Тағы бір таңғалдырған жағдай. Украинадағы соғыста қаза тапқан жауынгерлердің атынан олардың жақындары мен майдандас достарының таңдау жасауына рұқсат берілген. Ресейдің орталық сайлау комиссиясы Путин үшін жанын берген сарбаздардың арман мақсатын орындаймыз деп мәлімдеді. Сайлаудан соң Ресей Украина арасындағы соғыс қалай өрбейді? Бұл саяси науқанға халықаралық қауымдастықтың көзқарасы қандай? Сан сауалға жауапты әріптесі Маржан Жұмабай іздеп көрді. Сәлеметсіз бе, Маржан? Амансыз бәле. Украинаның Ресей басып алған 4 облысындағы азаматтар бірінші рет президент сайлауына қатысқалы жатыр. Олар Украина паспортымен де дауыс бере алады екен. Енді соғыс жағдайында Мәскеудегі билік жоспарлағандай мына сайлаушылардың 80%-ға дерлігі белсенділік көрсете ала ма, қалай ойлайсыз? Әле, осы саяси науқанда сайлаушылар санының көп болуы Ресей үшін өте маңызды. Өйткені бұл федерация азаматтарының елдегі саясатты қолдайтыны мен бірлігін көрсетедіміз. Сондықтан үгіт-насихат өте белсенді жүрді. Сонымен сайлау нен өзгертеді. Соңғы күндері Украина мен Ресей арасындағы шабуылдардың үдеп кетуі Қазақстан экономикасына қалай әсер ететінін алдағы минуттарда айтып беремін. Жақсы, Маржан, назарымыз өзіңізде. Ресейде 2020 жылы Конституцияға өзгерістер енгізу жөніндегі референдум өткені белгілі. Сөйтіп Путиннің оған дейінгі 4 президенттік мерзімі нөлге теңестірілді. Енді федерацияны 20 жыл басқарған Владимир Владимирович тағы 6 жылға сайлану үшін додаға түсті. Бұл саяси науқанда одан басқа 3 кандидат бақ сынап жатыр. Коммунистік партия атынан Николай Харитонов түсті. 75 жастағы ол өзінің сайлау алды сайты жоқ, жалғыз үміткер. Николай, ты куда? Куда-куда? На работу, в Кремль.
поиграли в капитализм, и хватит. Ал либералды демократиялық партия президентке үміткер ретіне Леонид Слуцкийді ұсынды. Ол Жириновскийдің орнын басқан саясаткер. Коллективный Запад пока еще не готов к переговорам. Они понимают только силу. Ну, значит, они и получат силу. Кандидаттар тізімінде жаңа партиялық Владислав Даманков та бар. Ол косметикалық бренд Фейберлик-тің негізін қалаушылардың бірі. Бейбіт өмірді дәріптеп жүрген үміткер. Это программа мирного развития. В первую очередь должны быть переговоры. Бұл төрт кандидаттан бөлек Ресей президенттігіне үміткер болуға 31 адам ниет білдірді. Олардың ішінде ерекше тоқталуға болатыны Борис Надеждин. Ол халықтық қолдау жағынан Путиннен кейінгі екінші кандидат. Надеждин соғысқа ашық қарсы шыққан саясаткер. Әрі билікке келсем қақтығысты тоқтатамын деп уәде берген еді. Алайда Ресейдің орталық сайлау комиссиясы қол жинау кезінде заң бұзушылықтар тіркелді деп оның кандидатурасын алып тастады. Мы показали, что біз қазір елде жүргізіліп жатқан курсты көп адамның қолдамайтын көрсеттік. Бүгінде халықтың басым бөлігі Ресейдің бейбіт және еркін мемлекет болғанын қалайды. Келесі президенттік сайлауда бәрі басқаша болады. Әрі оның 6 жылдан ертерек өтетініне сенімдімін. Енді Путиннің кандидатурасына оралсам, сарапшылар ол сайлаушылардың 82%-ның дауысын жинап, жеңіске жетеді деп болжап отыр. Егер саясаткерлердің айтқаны тура келсе, бұл Владимир Владимировичтің ең ірі жеңісі болмақ. Путин алғаш рет сайлауға түскен 2000-шы жылы 52% дауыс жинаған. Одан кейінгі саяси науқанда оны таңдаған ресейліктер қатары бірден 20%-ға көбейеді. Алайда Медведев билігінен соң оның танымалдылығы төмендеп кеткен. Ал 2018-дегі сайлауда 76,7%-бен жетістікке жетті. Әзірге бұл Путиннің рекорды. Осы жолы ол кабинетінен шықпай онлайн режимде дауыс берді. Биыл елдің 29 аймағында қашықтан таңдау жасауға мүмкіндік жасалған. Участие в выборах сегодня – это и есть проявление. Бүгінгі сайлауға қатысу бұл патриоттық сезімнің көрінісі. Мұны Донбас пен Нова Россияның тұрғындары жақсы түсінеді. Олар қиын жағдайда Ресеймен бір екенін көрсететін референдумға қатысты. Бұл жолда өз таңдауларын жасайды. Біздің өз жоспарымыз бен көз қарасымыз бар. Қазір алға қойған ауқымды мақсаттарға жету өте маңызды. Біздің еліміздегі биліктің жалғыз көзі халық екенін атап өткім келеді. Сондықтан алдағы күндерде көп нәрсе әрқайсысын жасайтын таңдауға байланысты болады. Қазіргі мемлекет басшысының фаворит екені айтпаса да түсінікті. Сондықтан сарапшылар ғана емес, саяси лидерлерде Путиннің жеңісіне шүбә келтіріп отқан жоқ. Соның бірі біздің президент Қасым Жомарт Тоқаев. Каких-либо сомнений әрине, сайлаудың түпкілікті нәтижесіне күмән жоқ. Өйткені Ресей сіздің беделді басшылығыңызбен айтарлықтай әсерлі жетістіктерге жетіп жатыр. Жалпы сіз өз әрекеттеріңізбен, мәлімдемелеріңізбен жаһандық күн тәртібін қалыптастырасыз. Енді сайлау процесін бақылайтын халықаралық ұйымдарға тоқталсам. Әдетте әлемдік саяси арена мойындаған беделді одақ өкілдері дауыс берудің әділ өтуін қадағалап өз бағасын береді. Мәселен, Қазақстан тәуелсіз мемлекеттер қауымдастығы мен ОДКБ-ға мүше ел ретінде байқаушылар жіберді. Парламент өкілдерінен құралған топты орталық сайлау комиссиясы төрағасының өзі бастап барған. Алайда бұл жолғы саяси науқанға Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының өкілдері келген жоқ. Демократиялық институттар мен адам құқықтары жөніндегі бюродан да ешкім шақырылмаған. Сайлауда Еуропарламент өкілдері де бой көрсетпейді. Еуропалық парламент бұл сайлау процесін бақыламайды, сондықтан дауыс беруді де одан кейін жариялайтын нәтижелерге де түсініктеме бермейді. Еуропалық парламенттің бірде бір мүшесіне Ресей Федерациясында Қырымда Ресей заңсыз басып алған Украина аумағында бұл сайлау процесін одақ атынан бақылауға не түсініктеме беруге өкілеттік берілмеді. Ал жапондық Ньюсвеб ақпараттық агенттігінің хабарлауынша, ресми Токио Ресейдің жаңа аймақтарындағы сайлау нәтижелерін мойындамайды. Министрлер кабинетінің бас хатшысы Хаяши Украина аумағында Ресей президентінің сайлауын өткізу халықаралық құқықты бұзу деп мәлімдеді. Ресей Украинаның заңсыз оккупацияланған аймақтарында президенттік сайлау өткізетінін айтты, бірақ бұл халықаралық құқықтың айқын бұзылуы және Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясының тиісті қарарларына қарсы. Сондықтан оның нәтижесі ешқашан қабылданбайды.
Қатардың Әл-Жазира телеарнасы саяси науқанға қатысты Ресейде жүргізілген әлеуметтік сауалнама сенім ұялатпайды деп хабар таратты. Онда ресейліктердің 86% Путиннің билікте қалғанын қалайды деген қорытынды жасалған. Ресей нәтижесі алдын ала белгілі президенттік сайлауды бастады. 71 жастағы Путин жеңіске жететініне сенімді болғанымен, кейбір ресейліктер саяси процеске қатысудан бас тартып жатыр. Қалғандары наразылық білдіреміз деген. Британдық BBC ақпараттық агенттігі Ресей қосып алған Украинаның 4 облысында өткен президент сайлауын комедияға теңеді. Запорожье губернаторы Иван Федоров ішінара басып алынған аймақ тұрғындарын дауыс беруге мәжбүрлеу үшін қорқытты деп мәлімдеді. Олар әр пәтерге, әр үйге кіріп, дауыс бергіңіз келеме дейді. Егер орыстар сіздің баспанаңызға сарбазбен бірге келіп тұрса, әрине жарайды деп жауап бересіз. Себебі әркім өз өмірін сақтап қалғысы келеді. Бірақ бұл біздің азаматтар Путинге қолдау көрсеткісі келеді дегенді білдірмейді. Украина аумағындағы 4 облыста сайлау алдын ала өтті. Науқан кезінде қос тарапта шабуылды үдетті. Апта басында ресейлік зымыран Кривой Рогтағы 9 қабатты ғимаратқа түсіп, 3 адам қаза тауып, 44 азамат жараланды. Зардап шеккендердің арасында 10 бала бар. Зеленский қарымта қайтарамыз деді. У цей час у Кривому Розі ще триває рятувальна операція. Қазір Кривой Рогта құтқару операциясы жүзеге асырылып жатыр. 9 қабатты ғимараттың бір бөлігі қирап өрт болды. Ауыр жараланғандар көп. Барлығына қажетті көмек көрсетілуде. Өкінішке орай қаза тапқандар да бар. Олардың отбасы мен жақындарына көңіл айтамын. Украина болса Санкт-Петербургке дрон арқылы бірнеше шабуыл жасады. Салдарынан Пулково әуежайы маңындағы өндіріс аумақтың 1000 шаршы метрі өртеніп кеткен. Ресей қорғаныс министрлігі бірнеше ұшқышсыз ұшақтың жойылғанын растады. Естеріңізге салсам, ақштың Мәскеудегі елшілігі өткен аптада Ресейде теракт болуы мүмкін деп ескерту жасаған. Содан кейін Латвия, Оңтүстік Корея, Швеция, Канада, Германия мен Чехияда осы хабарды жедел таратып, азаматтарына Ресейге бармауға кеңес берді. Мәскеуде ел көп жиналған жерден аулақ жүріңдер деген ескерту жасалды. Ізінала Ресейдің Орлов және Нижегород облыстарындағы мұнай базаларына шабуыл жасалды. Салдарынан елдің оңтүстігіндегі ең ірі қара алтын өңдейтін зауытта өндіріс тоқтады. Кәсіпорынның жылдық қуаты 7,5 миллион тонна. Экономистер бұл мұнай бағасын құбылтады деп отыр. Мәселен, кеше Ресейде АИ-95 маркалы бензинінің тоннасы 2000 рубльге қымбаттады. Істен шыққан өндіріс орындарындағы елдегі жанармайдың 12% шығарылатыны белгілі. Қысқа дизель отын бағасы да жыл басынан бері рекордтық деңгейге дейін көтерілді. Қазір оның бір тоннасы 68946 рубль. Сарапшылар Ресей бензин өндірісінің 8-9% жоғалтуы мүмкін дейді. Өртенген өндірісті тез арада қалыпқа келтірмесе, нарықтағы жағдай шиеленісіп кетуі ықтимал. Дегенмен Ресейдің энергетика министрі жанар жағармайдан тапшылық көрмейміз. Мұнай компанияларында қор жеткілікті. Ішкі нарықты қамтамасыз етуге шамамыз жетеді деген. Жаман айтпай жақсы жоқ. Егер ірі ойыншы нарықтан уақытша ысырылса, қаралтын қымбаттауы мүмкін. Оның жағымсыз әсері біздің елді айналып өтпейтіні түсінікті. Көршілес мемлекет болғандықтан, онсыз да бізде мынау әсіресе жанар жағармайдың өзі ішкі нарыққа сатылып жатқан Ресейге түрлі контрабандалық жолмен тасылатыны бар. Бізде бағаның төмен болуына байланысты. Енді ол жақта баға тағы шарықтайтын болса, осы жағдай одан ары шығып, бізде солтүстік өңірлерде және батыс өңірінде жанармай тапшылығы орын алуы мүмкін. Ал бұл дәл мынау көктем кезінде шаруаларға жанармайдың керек кезінде ол жағдайды өден ары күрделендіріп, нәтижесінде азық түліктің бағасының шарықтауына дейін алып келуі мүмкін жыл соңына дейін. Сондықтан бұл жағдайды мемлекет өз бақылауында ұстау керек. Сондай ақ Ресей Украина арасындағы шабуылдар көбейген соң Еуропа елдері шекарамызды қорғау үшін жылдам әрі нақты қадамдар қабылдауымыз керек деп дабыл қақты. Today Ukraine is the front line. Бүгінде Украина еуропалықтарға құнды барлық нәрсе үшін және Еуропа үшін шайқасты алдыңғы шепте күресіп жатыр. Қазір біздің жалпы қауіпсіздігімізге қауіп төніп тұр. Егер агрессор тоқтатылмаса, ол алға жылжуды жалғастырады және соғыс шекарасы бізге жақындай түседі. Сондықтан Еуропа бір тұтас майдан болып агрессияны мықты күштермен басуы керек.
Осыдан үш күн бұрын Путин ресейлік журналист Дмитрий Киселевке сұхбат берді. Владимир Владимирович ресейге қарсы шектеуді күшейтпейтін, қандай да бір төтенше шаралар қабылдамайтын, әскерді енгізуге шақырмайтын шағын Еуропа елдеріне құрметпен қарайтынын айтты. Ресейдің ядролық соғысқа дайын екенінде жоққа шығармады. Они у нас постоянно находятся. Постоянно. Ресей әскери техникалық тұрғыдан ядролық соғысқа дайын. Олар үнемі жауынгерлік әзірлік жағдайында тұрады. Әрі біздің ядролық триада басқаларыне қарағанда жаңарақ. Мұндай триадалар Ресей мен Америкада ғана бар. Бұл әрине біз оқтұмтұстардың санымен санасуымыз керек дегенім емес. Менің ойымша ол ядролық соғысты бастауға дайын дегенді білдірмейді. Бірақ егер олар қаласа, біз дайынбыз. Кремль бұл сұхбаттан кейін Путин ядролық соғыспен ешкімді қорқытқысы келмейді деген мәлімдеме жасады. Алайда әлем дүрлігі білгерді. Франция президенті Макрон Еуропа бейбітшілікті қаласа соғысқа дайындалуы керек деп мәлімдеді. Екі жыл бұрын танк зымыран жібермейміз дедік. Біз сөзімізде тұрдық. Әрине, Франция ешқашан бірінші шабуыл жасамайды, бірақ Ресейдің жеңіске жетуіне жол бермеуіміз керек. Егер Ресей жеңсе, француздардың өмірі өзгереді. Еуропада қауіпсіздік болмайды. Шектеулер мен міндеттемелердің ешқайсысын орындамаған президент Путин осымен тоқтайды дегенге кім сенеді? Ал ақш конгресі Украинаға шұғыл әскери көмек ретінде 300 миллион доллар бөлді. Оған қару-жарақ пен оқ-дәрі жіберледі. Ресейдің шабуылдарынан қорғану үшін хаймарс жүйелеріне арналған артиллериялық снарядтар жөнелтіледі. Конгресс күзден бері Украинаға берілетін жаңа көмекті мақұлдай алмай отыр. Ақштың қорғанысына жауапты шенеуніктер көмекті бұдан әрі кешіктіру аумақтық шығынға әкеледі. Салдары Еуропа мен тынық мұхиты маңындағы елдерде сезіледі. Қытай басшылығының амбициясын арттырады деген. Негізі Украинаға 60 миллиард доллар көлемінде көмек беру туралы ұсыныс жасалған. Алайда өкілдер палатасы құжатты мақұлдамады. Әлемдегі геосаяси жағдай ушығып барады. Ресей Украина арасында қақтығысқа қатысты Қазақстанның ресми позициясы белгілі. Еліміз бұл соғыста ешкімді жақтамайды. Украинаның территориялық тұтастығын қолдайды. Тоқаевтың өзі бұл біздің ұлттар ұйымы жарғысы негізіндегі тұрақты әрі мызғымас ұстанымымыз деп мәлімдеген. Енді осы тұрғыда еліміз арағайын бола ала ма екен деген сұрақ көпшіліктің көкейінде сияқты. Маржан, айтасыз? Тоқаев бірнеше рет Путинмен де Зеленскиймен де сөйлесіп, соғысты бейбіт келіссөз негізінде тоқтату керек деген. Тіпті қажет болса, Қазақстанның бітімгер болуға дайын екенін жеткізген еді. Ендігісі қос тараптың шешімінде. Ертең Ресейдегі сайлаудың алғашқы нәтижесі белгілі болады. Билік кімге бұйырса да, Орталық Азия үшін одан кейінгі кезең шешуші сәт болатын сияқты деген пікірлер айтылып жатыр. Маржан, осыған қатысты көзқарасыңызды білгім келеді. Дұрыс айтасыз, егер Путин жеңіске жетсе, ол 2030 жылға дейін Ресейді басқарады. Дәл сол жылы Қасым Жомарт Тоқаев пен Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевтің де президенттік мерзімі аяқталады. Нағыз қызық 6 жылдан кейін болайын деп тұр. Ал әзірге біз көршіміздегі саяси науқанды жіті бақылайтын боламыз. Көп рахмет, Маржан. Ал біз хабарымызды одан әрі қарай жалғастырайық. Алдағы екі ай ішінде Газа секторындағы әскери операциялар тоқтатылады. Израиль премьер-министрі Нетаньяху осындай мәлімдеме жасады. Ұзаса, 6 аптадан соң ұрыс аяқталады. Бүгінде Хамас тобы жауынгерлерінің 75% жойылды, деді ол. Қазір Израиль әскері Рафахта атқылауда. Салдарынан күн сайын ондаған бейбіт тұрғын оққа ұшып жатыр. Израиль мен Хамас арасындағы соғыс салдарынан Газада 6 ай бойы қасірет тартқан бейбіт халық гуманитарлық көмекке мұқтаж. Мұнда аштықтан қырылып жатқандар көп. Секторға жасалған әскери шабуыл салдарынан кем дегенде 31 мыңнан аса палестиналық қаза тауып, 73 мыңнан аса адам жараланды. Халықаралық қауымдастық тараптарды келісімге келуге шақырғанмен олардың бітімге келетін түрі жоқ. Қасиетті ай басталғанына қарамастан атыс тоқтамады. Премьер-министрді биліктен кетіру үшін Израильде кезектен тыс сайлау өткізу керек. АққШ сенаторы демократ Чак Шумер осылай деді. Америкадағы беделі жоғары еврейдің осы пікірі Израильдегі саяси элитаның наразылығын тудырды. Олар кезекті сайлауды 2 жылдан соң қазан айында өткізуі тиіс. Қазір ақыр саясаткерлері арасында Израильге көмек көрсетуге қатысты дау күшейген. Осы жағдай екі елдің арасында қауіпті жүктің пайда болғанын аңғартады. Хабарымыздың басында өзі еткендей, ендігі кезек түркі әлем айдарында
Мирамгүл, жаңа Азербайжанды сөз еттік. Қазақтардың келісін армяндар қалай қабылдады? Еревандағы биліктің ендігі жоспары қандай? Әлия, армяндардың қазаққа еш өкпесі жоқ екен анық. Кремльдегілер осы аптада армян жетекшісін ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына қатысты мәселені талқылау үшін Мәскеуге шақырған белгілі. Себебі ұйымдағы жұмысты тоқтату, одақтан шығуға қатысты бірде-бір ресми қатынас болмаған. Бастапқыда Ресейдің ықпалы зор, бірнеше ұйыммен ат құйрығын кесеміз деген Армения жетекшісі кейін батыспен етене араласақ, бұл Ресеймен қатынасты бұзамыз деген сөз емес деген сыңайда мәлімдеме жасады. Бұл енді өгізді де өлтірмей, арбаны да сындырмай амалдаған әрекетке ұқсайды. Апта басында Еуропарламент Арменияның одаққа мүше болу мүмкіндігін қарастыруды ұсынатын қарар қабылдады. Сөйтіп, депутаттардың 504-ті қарарды қабылдауға дауыс берді, 4-теуі қарсы болып, 32 парламентарий қалыс қалды. Ереванның позициясын өткен аптада айтқан болатынмын, Әзербайжан мен Ресейге қыр көрсеткен Никол Пашинян діттегеніне жету үшін ештеңеден таймайтын сияқты. Осы аптада елдің премьер-министрі Ресей шекарашыларын Армениядан шығару туралы ресми хат жіберді. Онда бұл талаптан бөлек ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымындағы жұмысын уақытша тоқтату туралы өтініш те бар. Еурокомиссия Таулы Қарабақ аймағынан қоныс аударған армяндарды қолдау үшін 12,2 миллион еуроға қосымша 5,5 миллион евро гуманитарлық көмек бөлінетінін жариялады. Яғни Еуропалық одаққа кірмей жатып, Армения жан-жақты қолдау көріп жатыр. Қысқасы, Ереванның одаққа кіру мүмкіндігі бар. Оның үстіне Еуропарламент еуропалық инвесторларды Арменияның экономикасын дамытуға шақырып, сауда-экономикалық қарым-қатынасты жақсартуды тапсырды. Осылайша Ресейден энергиясын аулақ ұстауға көшкен армяндар енді Францияға қарайлап отыр. Түркия екі аптадан кейін болатын муниципалдық сайлауға дайындалып жатыр. Түрік үкіметінің ресми шақыртуы бойынша Еуропа кеңесі делегациясы саяси доданың өту барысын қадағалайды. Олар елдегі 11 ірі провинциялардағы сайлау учаскелеріне барып, шара басталғаннан аяқталғанға дейін отырады. Ал нәтижені 1 сәуір күні жариялайды екен. Реджеп Тайип Ердоған ел халқын кандидатурасын өз ұсынған Мурат Курумға дауыс беруге шақырып отыр. Осы аптада өткізген жиындардың бірінде ол қалалардың өркендетуге үлес қоспаған әкім Смақтар сайлаудан кейін жазаға тартылады деді. Ал өзі болса саясаттан қашан кететінін айтты. Сіздер басқарушы партия үшін дауыс беріп оппозициялық мэрлерді қыстыруларыңыз керек. Сол кезде сіздер қала басқаруда 1 сәуірден бастап жаңа дәуірді бастайсыздар. Менің президент лауазымындағы 5 жылдық мерзімім осымен бітеді. Сәйкесінше мына муниципалдық сайлауда мен үшін соңғы рет болып отыр. Барлықсы менен кейін билікке келетін бауырларға беремін. Біз Стамбулды өркендетуге арналған уақытты өткізіп алған бұрынғы әкімдерді жауапқа тартамыз. Сондықтан осы сайлауда біз қалаға керек нағыз әкімнің қандай болу керек екенін көрсетуіміз керек. Қырғызстанда өткен жылы коммерциялық емес ұйымдар туралы заң қабылданды. Оған сәйкес бұл санатқа жататын кәсіпкерлер енді табысын толық мемлекетке көрсетуі тиіс. Әрине, бұл жаңалық бизнес иелерінің наразылығын тудырды. Әсіресе, Бішкекке шетелден ісін дөңгелетіп, қалтасын томпиту үшін келгендердің берекесі кетті. Осы уақытқа дейін білгенін істеген бизнес иелері қырғыз үкіметіне есеп бергіміз келмейді дейді. Қабылданғанына біраз уақыт өтсе де заңға қарсы шығып жатқандар бар. Өйткені кәсіпкерлер табысы туралы деректермен қоса өздері туралы ақпаратты да көрсетуі тиіс. Сарапшылар осы талап үшін ақш пен батыс елдері Қырғызстанға қысым көрсетуі мүмкін деп отыр. Халық қалаулыларының өзі президенттен заң жобасының күшін жоюды сұрады. Это очень неправильный законопроект. У меня большая просьба. Бұл дұрыс заң емес. Президент Садыр Жапаровқа үлкен өтінішім бар. Коммерциялық емес ұйымдар туралы заң жобасын қайтаруды сұраймын. Осы және фейк ақпараттар туралы заң елге үлкен қауіп төндіреді. Сонымен бірге бұл заң конституцияға қарсы. Жогорку кенеште екінші оқылымда қабылданған заң жобасына қатысты президент жауап қатпады. Соған қарағанда коммерциялық емес ұйымдарға қатысты ереже өзгермеуі мүмкін. Қырғыз халқының қызуқанды екенін, ереуілдерге келгенде алдына жан салмайтынын ескерсек, бұл жағдай наразылық шерулерінің басталуына түрткі болуы мүмкін. Әрине, бастысы тыныштық болғанын қалаймыз дегенмен, билік өкілдері заңнаманы қайта қарап, ортақ мәмілеге келеді деген сенімдеміз.
Әлия, мендегі ақпарат осы. Көп рахмет, Мирам Гүл. Ал құрметті көрермен, әдеттегідей біз кезекті Қытай жаңалықтарына береміз. Шығыстағы көршінің тынысы келесі топтамада. Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің денсаулық сақтау министрлерінің 7-ші отырысы өтті. Тараптар халықты таза ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесін талқылады. Сондай-ақ алдағы 2 жылға арналған ынтымақтастық жоспарын қабылдады. Жиынның мақсаты Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында адам ресурстарын алғашқа медициналық санитарлық көмекті нығайту, медициналық туризмді дамыту. Олар озық тәжірибе алмасудың маңыздылығын атап өтті. Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымының мүшелерін өз аумағында дәрі-дәрмек өндірісінің жергілікті нарықтағы үлесі 50%-ға дейін арттыруға шақырды. Кездесуге қатысушылар Қытайдың медициналық жүйені цифрландыру тәжірибесін қабылдауға дайын. Жиынға дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Еуропалық бюросы басшысы да қатысты. Ол аталған ұйымның Қытаймен ынтымақтасудағы әлеуеті зор екенін атап өтті. Қытай соңғы 10 жылдықта денсаулық сақтау саласында әлемдік көшбасшыға айналғаны сөзсіз, сондай-ақ гуманитарлық дағдарыс проблемаларын шешуде айтарлықтай нәтижеге қол жеткізді. Біз Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында Қытай көшбасшы болып саналатын салаларда Еуропа мен Қытай арасындағы ынтымақтастықтың әлеуеті зор деп есептейміз. Мәселен, Қытай туберкулезбен күресуге баса назар аударуда. Медициналық құрал жабдықтарды өндірудегі қытайлық озық тәжірибесін атап өту керек. Шын мәнінде бүгінде олар импорттан бас тартты. Яғни өздерінің ішкі қажеттіліктерін толығымен өтейді. Жалпы денсаулық сақтау жүйесінде жоғары технологияларды дамыту бағыты жақсы дамыған. Оларда нәресте өлімінің көрсеткіші Қазақстан Республикасынан 1.5 есе аз. Менің ойымша осындай салаларда біз ынтымақтаса аламыз және жалпы алғанда бірлесіп істейтін жұмыс жеткілікті. Қытай тағы 6 еуропалық елі атап айтқанда Швейцария, Ирландия, Венгрия, Австрия, Бельгия және Люксембург азаматтары үшін визасыз сынақ режимін бастады. Ол 30 қарашаға дейін жалғасады. Бизнеспен айналысатындар, отбасы мен достарына келгендер, көрікті жерлерді аралағысы келетіндер 15 күн еркін жүре алады. Мен Бельгияның астанасы Брюссельден келдім. Сапармен Шэньчжэнь мен Гуанчжоуда 10 күн болам. Менің ойымша визасы режим Еуропадан әсіресе Бельгиядан келген саяхатшыларға өте ыңғайлы. Визасыз елдердің саны артып келеді. Бұл Қытай мен басқа елдер арасында тәжірибе алмасуды жеңілдетеді. Біздің шекаралық бақылау бекетіміз тексеру процедураларын үздіксіз оңтайландырып, шетелдіктердің күту уақытын мүмкіндігінше қысқартады. Жалпы Қытай 157 елмен визасыз келісім жасаған, 44 мемлекет азаматтарына жеңілдетілген виза рәсімделеді. 60-тан астам елмен аймақ Қытай азаматтарына визасыз саяхат ұсынады. Визалық саясатты жеңілдету туризмге оң әсер етті. SeaTrip туристік брондау платформасының мәліметі бойынша Қытай мен Таиланд арасында 1 наурыздан бастап күшіне енген өзара визалық жеңілдіктің арқасында Қытайға саяхаттағысы келетін Таиланд туристердің саны 1 жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда 3 есе өсті. Жыл басталғалы Қытай мен Италия және Испания арасындағы рейстер саны 2019 жылғы пандемияға дейінгі кезеңмен салыстырғанда айтарлықтай көбейді. Германияға, Малайзияға және Нидерландыға қатынайтын рейстер саны 2019 жылғы деңгейден 70%-ға, Францияға 60%-ға дейін өскен. Джэцзян провинциясы қосымша құн қосылған мемлекеттік қызметтерді реформалауды бастады. Ондағы мақсат кәсіпкерлікті дамытуға жергілікті билікті тарту. DryTex Кяцао ауданындағы Dongjin Tokma компаниясының бренді. Қазіргі уақытта оның инновациялық орталығы плащтарға арналған жаңа материалды сынақтан өткізуде. Жұмысты Джэцзян университетінің профессоры Джен Цинхуан басқарады. Ол сонымен қатар Джэцзян Tokma технологиялық инновациялық орталығының басқарма төрағасы. Менің командамның 8 мүшесі, оның ішінде университет қызметкерлері мен студенттер біздің бірлескен зертханамызда жұмыс істеуге толық кіріскен. Бізде өз инновацияларымызды әзірлеу үшін зерттеу ресурстары жетіспейді. Біз ғалымдардың көмегінсіз суға төзімді сапасы жоғары материалдарға қол жеткізе алмаймыз. DryTex материалдарын Puma, Hugo Boss сияқты танымал брендтер пайдаланады. Сондықтан Джо Ксинг компаниясы өндірушісі инновацияларға баса көңіл бөледі. Жергілікті билік Джэцзян технологиялық университетімен бірлескен зертхана құруға көмектесті. Кяцаодағы олар реттеушіге ұқсамайды. Облыс басшылығы халыққа қызмет көрсету саласы да экономиканың өсуін ынталандыратын шексіз мүмкіндік деп санайды. Бұл бюрократиялық процедураларды азайту ғана емес, сонымен қатар толық ақпарат пен сарапшылық қолдау көрсету. Жергілікті биліктің мақсаты Кяцаоны әлемге әйгілі тоқыма брендіне айналдыру.
Қытайдың орта қашықтыққа ұшатын C-919 әуе лайнері Қытай коммерциялық әуе кемелері корпорациясының оңтүстік шығыс Азияға сапары аясында Малайзияның Субанг әуежайына келді. Екі апта ішінде компания Вьетнам, Лаос, Камбоджа, Малайзия және Индонезияда өз ұшақтарын таныстырды. Қытай шығарған ұшақтарда жергілікті ірі компаниялар, сондай-ақ индонезиялық әуе компаниясы сатып алған. Естеріңізге салайын, C-919 және AJ-21 жақында Сингапур авиасалонында дебют жасады. Халықаралық әуе көлігі қауымдастығының мәліметтері бойынша, Қытай алғаш рет 2020 жылы ең ірі ішкі әуе саяхаты нарығына айналды. Ал Боинг болса, Қытай 2042 жылға қарай әлемдегі жолаушы ұшағының 5-тен 1-ін құрастырады деп болжам жасаған. Жылдың алғашқы екі айында Қытайда 4 миллионнан астам көлік сатылды. Көрсеткіш 11% өсті. Автокөлік өндірушілер қауымдастығы таратқан ақпаратқа сүйенсек, сектордағы өндіріс көлемі 8,1% өсіп, 3 миллион 920 мың бірлікке жеткен. Оның 1 миллион 250 мыңы жаңа энергия көздерін пайдаланатын машиналар. Олардың өндірісі 30% дерлік өсті. Қытайлық автокөлік экспорты 30,5% өсім көрсеткен. Қытайда ауыл шаруашылығын дамыту мақсатында несие алғандардың саны көбейді. Ақпан айына дейін бір ғана Джэцзян ауыл шаруашылығы банкі көктемгі дала жұмыстарына байланысты несиеге 50 миллиард юаньға жуық қаражат бөлді. Ал Пошта банкі сол мақсаттарға шамамен 60 миллиард юань арнаған. Шаруалар несие алу тәртібі барынша жеңілдегенін айтады. Қытайдың мемлекеттік қаржылық реттеу басқармасы елдің инклюзивті қаржыны дамыту үшін орасан зор күш-жігер жұмсап жатқанын атап өтті. Мен ауыл шаруашылық жұмыстарына дрон сатып алу үшін несие сұрадым, ол келесі күні мақұлдан. Биыл аграрлық секторда несиеге сұраныс өте жоғары болды. Жылдың алғашқы екі айында біз 2 миллиардқа жуық несие бердік. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 3 есе көп. Банктер шаруалардың сұранысына дер кезінде жауап беруі керек. Көктемгі дала жұмыстарына қолдау көрсету науқанына сақтандыру компаниялары да атсалысуы керек. Қиыр шығыста орналасқан Шоу-Гуан қаласында өсетін жемістер мен көкөністер сирек кездесетін сұрып болғандықтан онлайн сауда арқылы сұранысқа ие болып, ұлттық брендке айналды. Бұл аймақ Қытай көкөністерінің отаны деп аталады. Электронды саудамен айналса бастадық. Біз бұл салаға көптеген адамдар тарттық. Қазір біздің компанияда 100-ден астам маман бар. Сала дами түссе жұмысшылар одан да көп болатынына сенімдімін. Шоуган провинциясы орталықтан шамамен 150 километр қашықтықта орналасқан. Салыстырмалы түрде алыс аймақ. Бұрын ауыл шаруашылығы өнімдерін балғын күйде жеткізу қиын еді. 2015 жылы бәрі өзгерді. Қытайда стримингтік дүкен форматы пайда болды. Онда 1 минутта 20 тонна банан қауын сатып алып үлгергендер болған. Тікелей хабарлар фермерлерге жаңа мүмкіндік ашты. Интернет арқылы сатудың артықшылығы көп. Тапсырыс жылдам көбейіп, фермерлердің кірісі артады. 2020 жылы компанияның айналымы бірден 3,5 есе өсті. Бұл сұраныстың артуына ықпал етті. Шоу-Гуанда көлемі 5000 шаршы метрге жететін қоймалар ашылды. Бұл футбол алаңы сияқты жерді алады. Тауар клиентке 1-3 күн ішінде жеткізіледі. Бізге өнім келген кезде оны алдымен сапа инспекторлар тексереді. Қаптама цехінде тағы бір мәрте тексереміз. Егер өнім талапқа сәйкес келмесе, қайтарылады. Қалада заманауи технологиямен жабдықталған 16 мыңнан астам жылыжай бар. Олардың өнімдері қазір көп сатылуда. Интернеттегі сатылымдар өткен жылы 850 миллион доллардан асып, жыл сайын 20%-ден аса өсім көрсетті. Хэйлунцзян провинциясында Амур жолбарысы популяциясын қорғау және қалпына келтіру мақсатында Қытай-Ресей ғылыми зерттеу зертханасы жұмысын бастады. Жаңа мекеме Ресей мен Қытайдың жабайы табиғатты қорғау саласындағы екі жетекші ұйымының Қытайдың солтүстік шығыс орман шаруашылығы университетіндегі зерттеу орталығы және Ресей ғылым академиясы жанындағы экология және эволюция институтының қолдауымен құрылды. Тараптар Амур жолбарыстары мен қиыр шығыс барыстарын зерттейді. Амур жолбарысы солтүстік шығыс Азияда дәлірек айтқанда Қытай мен Ресей шекаралық аймағын мекендейтін әлемдегі жалғыз жолбарыс түрі. Сондықтан бұл жабайы жануарды қорғау екі елдің де міндет деп санаймыз. Юньнянь провинциясының Пуэр ауданында азиялық пілдердің саны көбейіп 137-ге жетті. Бұл жануарларды көбейтіп баптау үшін күніне 150 келіге дейін тамақ беріледі. Жылдың осы уақытында пілдер негізінен ағаш қабығымен шөпті жейді. Мына ағашқа қараңдаршы, қабығы толықтай аршылған.
Заманауи технологиялардың көмегімен табиғатты қорғау ұйымдары пілдердің қозғалысын бақылап қана қоймай, оларды терең зерттеуге барын салады. Пілдер әдетте түскі сағат 3-4 шамасында тамақ ішуге шығады. Ыстық ауа райында олар өзенде жүзеді, ал орманда олар таңғы сағат 9-ға дейін демалады. Егінді шайпап өтетін Азия пілдерін қорғау қиын болғанмен, бұл жануарлардың уақыт өткен сайын көбеюі ауданды көркейтіп, жабайы табиғат пен адамдардың үйлесімді өмір сүруіне ықпал етіп жатқанын жоққа шығаруға болмайды. Құрметті көрермен, осы хабарымызға қатысты комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздің пікір біз үшін өте маңызды. Енді әдеттегідей хабарымыздың соңында әлемде болған төтенше жағдайлар туралы аз кем ақпарат бере кетсек. Ресейдің Одессаға жасалған әуе шабуыл салдарынан 20 адам жан тапсырды. Жараланғандар 73. Төтенше жағдайлар қызметінің хабарлауынша 10 жер үй қирап, газ құбыры және құтқару көліктері зақымдалған. Қытайдың солтүстігіндегі Хэбэй провинциясындағы мейрамханалардың бірінде жарылыс болып, салдарынан бір адам қаза тапты, 22 азамат жараланған. Төтенше оқиға таңғы уақытта газды ашық қалдырғаннан болды деген күдік бар. Қазір өрт сөндіріліп жатыр, тергеу басталды. Аргентинаның шығысындағы үлкен аумақ жаңбырдан кейін су астында қалды. Тұрғындар үйдегі техникалары мен жиһаздары жарамсыз болып қалғанын айтады. Ұлттық метеорологиялық қызмет аймақта тағы да нөсер жаууы мүмкін деп ескерту жасады. Құрметті көрермен, аптаны біз дәл осылай қорытындыладық. Назар аударғандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.